Жетісу Алатауының қойнауында жатқан жұмбағы мол жасыл көлге барсақ деп жүргенімізге талай жылдың жүзі болған еді. Міне, сол арманымызды іске асырудың сәті түсті. Алматы қаласынан таңертеңгісін ертелетіп аттандық. Еш жерге тоқтамай жүрсең, жаңа тас жолмен облыс орталығы Талдықорған қаласына 3 сағатта жетуге болады. Бірақ біз жолда кездескен өзендердің бәрінің бойына тоқтап келеміз. Әзірге Іле, Қора және Қаратал өзендерінен өттік. Біздің командамыз Жетісудағы өзендердің бәрін қайықпен жүзіп өтуді көптен бері жоспарлап жүр. Бірақ ол ойымыздың қашан орындалатыны белгісіз. Себебі ондай жобаны жүзеге асыру үшін көп уақыт керек. Ал негізі Қазақстан бойынша біздің өз көзімізбен көргіміз келетін өзендеріміздің саны 100-ден асады. Outdoor World экспедициясы жыл сайын солардың 5-6-ын аралап үлгеріп жүр. Жетісу өзендері тау етегіндегі жерлерде суармалы егістікті дамытуға мүмкіндік беріп отыр. Тас жолдың бойында күнбағыс, бақша өнімдері мен дәнді дақылдар өскен алқаптар бір-бірімен кезектесіп созылып жатыр. Биыл міне 3-ші жыл қатарынан Қазақстанның кейбір өңірлерінде құрғақшылық болып жатыр. Бірақ Жетісу Алатауының етегінде ондай ештеңе байқалмайды. Бұл жақта әзірге су қоры жеткілікті. Зер салып қарасаң жол бойынан ерте темір дәуірінен қалған қорымдарды көруге болады. Су мол, топырағы құнарлы, жайылымға бай бұл өңір қай дәуірде де адам баласы қызығатындай қоныс болған. Жолай кездескен тағы бір өзен Ақсу өзені. Жазық алқапқа шығар жерінде оның ағынын бөгеп шағын су электр станциясын салған. Бұл станция Ақсу ауданы мен аудан орталығы Жансүгіров ауылын электр қуатымен қамтамасыз етеді. Аудан орталығы болып отырған ауылға қазақ әдебиетінің классигі Ілияс Жансүгіровтің есімі берілген. Тас жолдың бойымен тағы 40 шақырымдай жүріп барып Сарқан өзенінің жағасына жеттік. Сарқан өзенінің жағасындағы елді мекендер туралы алғаш рет 1857 жылы Шоқан Уәлиханов жазды. Қазіргі кезде осы өзен мен Аттас ауданының әкімшілік орталығы Сарқан қаласында 12 мыңға жуық адам тұрады. Жасыл көлге бару үшін алдымен міндетті түрде Жоңғар Алатауы ұлттық паркінің кеңсесіне соғу керек. Бұрын Жетісу Алатауын Жоңғар Алатауы деп атайтын. Себебі Жоңғар шапқыншылығы кезінде басқыншылардың жасағы осы тау жоталарынан асып Жетісу жеріне дейін келген. Географиялық жағынан да, тарихи жағынан да логикаға салсақ, қазіргі атауы ақылға қонымдырақ боп шығады. Бүгінде Жетісу Алатауы күллі әлем мойындап отырған туризм өлкесіне айналды. Чем отличается путешествие по дорогам общего пользования? Көпшілік пайдаланатын жолдармен сапар шегудің айрықша қорғауға алынған аумақтарды аралаудан қандай айырмашылығы бар? Егер мысалы сіздің ұлттық паркты аралайтын ойыңыз болса, біріншіден парктың кеңсесіне барып, экологиялық алым төлеп, туристік маршруттардың біреуімен бастан аяқ жүріп өтуге рұқсат алуыңыз керек. Міне, біз де бүгін Жоңғар Алатауы ұлттық паркінің кеңсесіне келіп тұрмыз. Джунгар Алатау. Прежде чем попасть на территорию национального парка, надо... Ұлттық парктың аумағына кірмей тұрып, айлық есепті көрсеткіштің 0,1%-не теңгелетін міндетті салық пен қоқыс жинау үшін алынатын алымды төлеуіңіз керек. Содан кейін туристер қауіпсіздік мәселесі жөнінен нұсқаулар алып, картамен танысады да, жол басшы гидке еріп, өзінің таңдаған маршруты бойынша саяхатқа аттанады. Конкретно на маршрут. Марат Нұрғазиевич, а если кто-то... Марат Нұрғазиұлы, ұлттық парктің аумағына кірер кезде ережені бұзғандарға, яғни бақылау бекетіне соқпай, ешқандай алым төлемей өтіп кетпек болған адамдарға қандай жаза қолданылады?
Олай боп жатса, әкімшілік кодексте 380-ші бап бар. Сол бап бойынша алғашқы жолы ескерту жасалады. Ал екінші рет қайталанса, 0,2 айлық есептік көрсеткішке теңгелетін айып бұл салынады. 0,2 айлық есептік көрсеткіш тәртіп бұзған адамды шошытып жіберетінде көп ақша емес сияқты. Белгіленген автомаршрут бойынша жалпыға арналған жолмен жүрудің орнына тыңнан жол салып, ашық алқаппен тартатын адамға қандай жаза қолданылады? Автомаршруту, скажем, по целине, по полю. Выехать из дорог. Жолдан шығуға, жолсыз жермен, шөптің үстімен жүруге қатаң тыйым салынған. Какая часть парка? Парктың қай бөлігі рекреациялық, қай бөлігі қорықтық болып саналады? Сондай-ақ шаруашылықпен шектеулі түрде айналысатын аймақ пен тұрақтандыру аймағы қайда? Зона стабилизации. Заповедная зона. Площадь более 40%. Бізге тиесілі жердің шамамен 40%-ын қорықтық аймақ алып жатыр. Экологиялық тұрақтандыру аймағы 14%-тей, туристік аймақ 30%-тей болады. Ал шаруашылықпен шектеулі түрде айналысатын бөлігі жалпы ауданның 17%-не тең. Ограниченной хозяйственной деятельности 17% от всей площади. Атқаратын қызметіне қарай аймақтарға бөлу режимін қатаң түрде сақтау әлемдегі ұлттық парктердің бәрі ұстанатын негізгі жұмыс қағидаты. Жабайы жан-жануарлардың не үймалы, не саяхатшылар, не мотоциклшілер, не тікұшақтар, не қандай да бір шаруашылық амалдары мазасын алмайтын, тіршіліктеріне кедергі келтірмейтін, өздеріне ғана тиесілі аумағы болуы қажет. Туристік аймақ айтарлықтай жайлы, саяхатшыларды қызықтыра алатын және паркке кіріс әкелетін болуы тиіс. Бұл аймақтардың өзара шекарасы қатаң күзетілуі керек. Ал ережені бұзған жағдайда қатаң жаза қолданылуы тиіс. Серіктестік аумағы деп аталатын аймақта жергілікті тұрғындар шаруашылықтың туризм, бағбаншылық, омарташылық, ұлттық кәсіптер сияқты жұмсақ табиғи ресурстарды емдейтін түрлермен айналысады. Туризмді дамыту ұлттық парктер жұмысының маңызды механизмі. Дегенмен оның негізгі міндеті экожүйенің қазіргі барын сақтап қалу және бұрын зақым келген жерлердің қалпына келтіру болып саналады. Каждый год высаживаем 30 гектаров. Біз жыл сайын 30 гектар жерге ағаш егіп, ол жерлерді орман қорының қатарына қосамыз. Көшеттердің бәрі тамыр алып кетеме? Қазіргі кезде олардың өміршеңдігі 80%-ке жете қабыл болып отыр. Биылдан бастап көшет егетін жерлердің көлемін 22 гектарға дейін ұлғайтамыз деп қосымша міндеттеме алдық. Ұлттық парктің өзіне қарасты екі тәлім бағы бар. Біз ағаштардың ұрығын өзіміз егіп өсіріп, шыққан көшеттерді өз жерімізге қайта отырғызамыз. А правда, что яблоня сиверса является... Қазіргі қолды өсетін алма ағаштарының сиверс алма ағашынан тарағаны, ал қазір өзіміз дүкеннен сатып алатын қызғалдақтардың бәрінің түп атасы жоңғар алатауында өсетін біздің қызғалдақтар екені рас па? Мы сейчас покупаем в магазинах. Я на 100% уверен. Өз басым оған шүбәсіз сенем. Себебі профессор Жанғалиев осы мәселені зерттеумен ұзақ жылдар бойы айналысты. Алма атаулының отаны біздің Жетісу екенін әлемдегі ғылыми қоғамдастықтардың бәрі 100% дәлелдеп қойған. Ал қызғалдаққа келсек, ол біздің гүліміз. Тюльпаны – это наши цветы. Николай Ильич, вот у вас полный цикл выращивания. Николай Ильич, сіздер сиверс алма ағашын бастан аяқ өздеріңіз өсіресіздер. Көшетін сатып алмайсыздар, тұқымынан өсіріп өз жерлеріңізге отырғызасыздар. Енді бағасына келейікші. Президенттің 2 миллиард түп ағаш егу туралы тапсырмасы бар. Сол бағдарламаны жүзеге асыру үшін қаншалықты көп бюджет кетеді? Міне, сіздер сиверс алма ағашының бір көшетін егу үшін қанша шығындаласыздар? Все начинается со сбора яблок. Оның жұмысы жабайы алма жинаудан басталады. Біз оларды қызыл кітапқа енген сиверс алмасы деп атаймыз. Оны белгілі бір жерлерден ғана жинаймыз. Бізде 1 гектар ағаш тұқымына арналған жер мен генетикалық резерваттар бар.
Сол жерлерден тұқым жинап, тазалаймыз, сапасын тексереміз, содан кейін оны егіп, көшет өсіреміз. Қорыта келгенде, қолдан өсірген әр көшеттің бағасы шамамен 80 теңгедей боп шығады. У нас стоит где-то в пределах 80 теңге. Сарқан тәлімбағы қаланың шетінде орналасқан. Бұл жерде сиверс алма ағашы ғана емес, долана, шырша, қарағай сияқты басқа ағаштарды өсіріледі. Бұл жерде туристік маршрутқа кіреді. Жұрт мұнда ағаштардың қалай өсірілетінін көру үшін келеді. Оны қызық көретіндер көп, әсіресе сиверс алма ағашын қызықтайды. Жақында ғана осы жерге үлкен бір халықаралық экспедиция келіп кетті. Орман қорын сақтау және қайтадан қалпына келтіру ұлттық парктің басты міндеттерінің бірі. Алайда жануарлар дүниесін сақтап қалу ісінің маңыздылығы одан кем емес. Сіздер жыл сайын фототұзақтардың көмегімен жануарлар дүниесін мониторинг жасай отырасыздар ғой. Соның динамикасы қандай, көбейіп келе ме? Растет численность. Ну, конечно, благодаря фотоловушкам, которые... Әрине, бізге фототұзақтар Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы бойынша бөлінді. Сол аспаптарды пайдаланып, жинаған материалымыз өте көп. Біздің есебіміз бойынша қоңыр аюлардың саны 400 бастай боп қалады. Сондай ақ біздің жерімізді архарларда мекен дейді. 20-шы жылы тіркелген мәліметтер бойынша олардың саны 120 бастан асып жығылады. Бұрын түз тағыларын суретке түсіру үшін инспекторлар мен ғылыми бөлімнің қызметкерлері оларды тәулік бойы аңдитын. Ал қазіргі кезде фототұзақтардың көмегімен жиналған сапасы өте жақсы, фото-видео материалдар көп. Соның арқасында ғалымдар жан-жануарлардың тіршілігі туралы небір құпия мәліметтермен танысуда. Осыдан небәрі 20 шақты жыл бұрын барыстың табиғат қойнауында түсірілген суреті 4-5-ден аспаса, қазір 100 деп саналады. Аң терісінің суретіне қарап, ғалымдар әр жыртқышқа жеке-жеке төлқұжат құрастыра алады. Жан Қанатбековна, вы занимаетесь очень сложной и очень благородной. Тоғжан Қанатбекқызы, сіз өте күрделі де игілікті іспен айналысып жүрген адамсыз. Ал біз сияқты қарапайым халықтың да көп нәрсені білгісі келеді. Мысалы, Жоңғар Алатауын қанша барыс мекен дейді, тау ішкілер нешеу, архарлар қанша, олардың саны кеміп бара ма, өсіп келе ме, осындай күрделі дүниелерді қалай анықтайсыздар? Сложные вещи. Научными сотрудниками отдела науки ведутся две научные темы. Ғылыми бөлімнің қызметкерлері екі ғылыми тақырыпты зерттеумен айналысады. Оның бірі мысық тұқымдастар бөлімінің экологиялық ахуалы деп аталады. Оған сабаншы, барыс және Түркістан сілеусіні кіреді. Екіншісі, барыстың қазіргі кездегі саны және оның тіршілік ету ортасы. Бүгінгі таңда біздің жерімізді 15 шақты барыс мекен дейді. Тау ішкілердің саны нешеу? Барыстың негізгі қорегі тау ішкілер ғой, солай ма? Біздегі мәлімет бойынша, парк аумағындағы тау ішкілердің саны 1500-нан асады. Жетісу Алатауының аты тау туризміне құмар жандардың арасында баяғыдан белгілі. Көркіне көз тойықсыз, адам аяғы жете бермейтін, тұмса табиғат аясында бірнеше күндік тау жорығын өткізу үшін осы жерге келетін спортшылардың бірнеше буыны ауысты. Дегенмен бұқаралық туризмге арналған инфрақұрылымдар әлі де толық жетіліп бітпеген, әлі де даму үстінде. Ғалымтордан Жетісу Алатауының фотосуреттерін қарап отырсаң, көркіне көз тоймайды. Көрінісі сондай керемет, көлдерде өте әдемі. Енді бізге қандай туристік локацияларға баруға кеңес берер едіңіз? Біз парк аумағында 12 түрлі туристік маршрут дайындап қойғанбыз. Қазіргі кезде сол маршруттардың бәрі жұмыс істейді. Солардың ішінде ең үлкен сұранысқа ие болып отырғаны төменгі Жасылкөл көлі. Қабылдау орталығында тұрып парк туралы біраз мәлімет алуға, оның ландшафтымен, туристік маршруттарымен, жан-жануарлар дүниесімен танысуға болады. Ал мына макеттен парктың жалпы сұлбасын көре аласың. Мынау төменгі Жасылкөл ме? Ал мынау жоғарғы Жасылкөл.
Мына жердегі соқпақпен жүру қиын ба? Мына жерлермен адам жүре алмайды деуге болады. Рекреация және экологиялық ағарту ісі бөлімінде негізінен жастар жұмыс істейді. Олай болатын жөні де бар. Ғаламторда жарнама жасап, әлеуметтік желілер арқылы туристер шақыру үшін креативті амалдар қолдану керек. Ал ондай жағын жастар жақсырақ біледі. Рекреация, экология және туризм бөлімі. Бұл бөліміне туристермен жұмыс жасаймыз. Біздің Жоңғар Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде 11 туристік маршрут, 2 экологиялық соқпақ жұмыс істейді. Қазіргі уақытта осы уақытқа дейін 1435 адам осы парк аумағында болып, демалып кетті. Былтырғы жылмен салыстырғанда, былтырғы жылы 1171 адам болды туристердің саны. Енді басты бағыттардың бірі экологиялық туризмді дамыту болып табылады. Біз әлеуметтік желілерде экологиялық ағартушылық қызметпен белсенді түрде айналысамыз. Ұлттық парк туралы, ол жерге барғанда не істеуге болатын туралы әңгімелеуге тырысамыз. Адам өзін қалай ұстау керек екенін, қандай қылықтардан аулақ болу керектігін айтамыз. Жақында еріктілермен бірлесіп тазалық жөнінен санитарлық рейд өткіздік. Көкейімізді тескен жасыл көлге дейін салт атпен баруды кейінге қалдыра тұратын болдық. Әуелі одан гөрі аты белгісіздеу, есесіне көп ешкім бара бермейтін аттапқан көлімен танысамыз. Оған баратын жол аттапқан асу арқылы өтеді. Мы находимся на перевале Атапкан, а внизу мы видим долину. Дәл қазір аттапқан асуында тұрмыз. Төменнен тентек екі өзенінің алабы көрінеді. Бұл мекендейтін жан жануарларының арқасында Қазақстаннан тыс жерлерде де әйгілі орын. Мұндағы маралдардың, арқарлар мен аюлардың шиырлап жүрген соқпақтарын жоғарғы палеолит дәуірінде тіршілік еткен түп аталары салып кеткен. Бұл маңайды шаруашылық әрекеттерінің салдарынан өзгеріске ұшырамаған деуге болады. Біздің көзімізге не мал, не шопан түспеді. Негізі, бұл ұлттық парктің аумағына кіретін жер, сондықтан қатаң күзетіледі. Территория национального парка, эта территория строго охраняется. Жалпы тентек өзенінің атына заты сай. Рас, қазір біз оның тынышқана ағып жатқанын көріп тұрмыз. Бірақ мұздықтар қатты еріген кезде өзеннің де мінезі бұзылады. Оны өзен суы жарлауытты жағалауға лақтырып шығарып тастаған ағаштардың жуан-жуан діңінен байқауға болады. Таудың ортаңғы белдеуінде әлі де жайнаған жаз боп тұр. Ал орман аймағынан жоғары жақтарда түнге қарай қар жауы әбден мүмкін. Аттапқан көлі онша үлкен емес, бірақ өте әдемі көл. Оның жағалауынан неше түрлі түс тағысын кездестіруге болады. Ең алдымен әрине маралдарды айтамыз. 42 айының басында олар күйлей бастайды. Бұл кезде бұқалардың мөңіреп өкірген дауысы айналадағы орманды жаңғырықтырады. Бұл олардың ұрғашы маралдарға берген белгісі. Әрі бәсекелестерін тауып, бір-бірімен жекпе-жекке шығады. Жалпы маралдар өзара күш сынасу үшін ғана шайқасады. Дегенмен ішінара болса да, бәсекелестердің біреуі мерт болып жататын кездер де бар. Еліктер жалпы тау етегін мекендейді, бірақ кейде оларды жоғарғы жақтан да кездестіріп қалуға болады. Жазда Сібір тау ешкісі немесе теке деп аталатын жануар мұздықтарға қарай көтеріліп кетеді. Тау ешкінің басты панасы жартастар, бірақ ең тік жартастардың өзі оларды барыстан құтқарып қала алмайды. Бұл жыртқыш тау тасқа өрмелеуден тау ешкілерге есе жібере қоймайды. Батылдығын да жоққа шығара алмайсың. Қабандар топтасып өмір сүреді. Жас торай тез жүгіре алмайды. Жартастарға өрмелеу де маңдайына бұйырмаған. Оның қолынан келетін жалғыз шаруа өз үйірінен қалмай ілесіп жүру. Себебі жабайы шошқалардың қабаны өз баласын кез келген жыртқыштан қорғай алады. Кекіліктерді құтқарып тұрған өзінің өсімталдығы.
Бір ұядан көбінесе 10-нан аса балапан өреді. Тентек өзенінің жағалауында Үйгентас шатқалында түркі қағанаты дәуірінен қалған өте үлкен қорым жатыр. Ол біздің дәуіріміздің 7-9 ғасырларына тиесілі деп саналады. Сарқандтан солтүстікке қарай 45 шақырым жерде көне қаланың орны бар. Ол ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген. На окраине села Кайлык находится Қойлық ауылының шетінде орта ғасырлық Қойлық шаһарының жұрты жатыр. Кезінде бұл жер Ұлы Жібек жолындағы ірі орталықтардың бірі болған. Қазіргі кезде мына төбелерде археологиялық қазба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Раскопки. Бұл қалада қарлы ұяқ буының ордасы орналасқан еді. Оны француз королі 9-шы Людовиктің Моңғол ханы Мөңкеге жіберген елшісі Вильгельм Рубрук суреттеп жазып кеткен. Қарлық мемлекеті түркі қағанаты құлағаннан кейін бой көтеріп, Моңғол шапқыншылығын басынан өткізіп, 14-шы ғасырға дейін жасаған еді. Мына жерде қыш ыдыстардың сынығы шашылып жатыр. Мынау кәдімгі күйдірілген кірпіш. Осыған ұқсас кірпіштерді Сауранынан да тауып алып жатырмыз. Біз Лепсі ауылына қарай бет алдық. Ұлттық парктің Лепсі бөлімшесінің кеңсесі осында орналасқан. Жолдың екі жағында егін алқаптар мен шабындық жерлер созылып жатыр. Аты жаман қуаңшылықтың бұл ауданды айналып өткенін көріп, көңіліміз бір жасап қалды. Жетісу алатауында су қоры мол, ауыл шаруашылығындағы қажеттілікті толықтай дерлік қамтамасыз етеді. Бірақ солай екен деп, суды бейберекет пайдалануға болмайды. Болашақта бәрі өзгеріп кетуі мүмкін. Лепсі ауылдық округінің әкімшілік орталығы. Бұл жерде мал шаруашылығы мен омарташылық жақсы дамыған. Халықтың арасында ұлттық паркте жұмыс істейтіндер көп. Ауылға кірер жерде орналасқан өлкетану музейіне соқсаң, осы ауылдың тарихымен танысып шығасың. Музей давно функционирует. Просто мы переехали. Бұл баяғыдан бар музей. Тек біз қазір жаңа ғимаратқа көшкенбіз. Бұрын ол мектептік еді. Қазір Талдықорған музейінің филиалы болып саналады. Ішін көруге бола ма? Жөндеу жұмыстары жүріп жатыр еді. Қайта құрылымдап жатырмыз. Мұражай шағын екен, бірақ ауыл маңынан табылған экспонаттарға қарап, келушілер осы өлкемен бірін-бірі ауыстырған дәуірлер туралы жалпы түсінік ала алады. Бұл жерде палеолит, қола дәуіріндегі ерте металлургиядан бастап, соңғы қайғылы тарихи оқиғаларға дейін мәлімет беретін жәдігерлер бар. Азамат соғысы кезінде осы ауыл тұрған жерде кескілескен шайқастар жүріп, талай адам сол қанды қырғында қаза тапқан. Мынау 14-ші ғасырда Моғолстанды жаулап алған Тимуриттер дәуірінің таңбасы. Біз ұлттық парктің Лепсі бөлімшесіне келдік. Бізде штатта 35 адам жұмыс істейді. Ал штаттан тыс маусым кезінде жұмыс істейтіндердің саны 10 шақты болып қалады. Біздің бәріміз ішкі туризмді дамыту жағында болдық. Міне енді пандемия етек алғалы, ішкі туризм басталды, бірақ оған жұрттың бәрі қуана қоймаған сыңайлы. Себебі саяхатшылардың бәрі бірдей ереже сақтамайды, қоқысты көп тастайды. Сіздерде ондай проблема жоқ па? Рекреациялық жүктемеден асып кетіп жатқан жоқсыздар ма? У нас рекреационная нагрузка соблюдается. Бізде рекреациялық жүктеме сақталып отыр. Құдайға шүкір, биыл келушілердің саны өзіміз жоспарлағандай болды. Мүмкін оған біздің үлкен қалалардан алыс жатқанымыз да себеп болған шығар. Біз о жағын қатты қадағалаймыз. Өзімде байқап жүрім, ірі қалаларға жақын жатқан басқа ұлттық парктерге артық салмақ түсіп жатыр. Бірақ ол жағдай біздің басымызға әлі түскен жоқ. Дегенмен қалай болғанда да біз соның алдын алуға тырысып жатырмыз. Біздің қазір көлдерден басқа дайын тұрған 8 маршрутымыз бар. Лепсінің әйгілі орман тәлімбағы ауылдан шыққан жерде тұр екен. Әр ұяшықта өсіп тұрған көшеттердің жасы әртүрлі. Уақыты келгенде бұлардың кейбіреуін табиғи ортаға апарып отырғызады.
ал енді біреулерін саудаға шығарып сатып жіберет. Орман тәлім бағына ақша табуда қажет. Площадь питомника занимает 25. Тәлімбақ жалпы ауданы 25 гектар жерді алып жатыр. Бұл жерде қылқан жапырақты және жалпақ жапырақты ағаштар отырғызылған. Қылқан жапырақтылардан Сібір шыршасы, кәдімгі шырша, тікенекті шырша, самырсын өсет. Жалпақ жапырақты ағаштардан жүкі ағашы, шаған, сүйелді қайың бар. Ал біздің негізгі жұмысымыз сиверс алма ағашы. Біз жыл сайын Жоңғар Алатау ұлттық паркінің аумағында 30 гектар жерге, Лепсі бөлімшесінің аумағында 5 және 6 гектар жерге көшет отырғызамыз. Ол жерлерге егетініміз сиверс алма ағашы. Ал шырша, самырсын, қарағай сияқты қылқан жапырақты ағаштар елді мекендерді көгалдандыру үшін егіледі. Қазіргі кезде Қазақстанның көптеген аймақтарында халық құрғақшылықтан қиналып жатыр. Малдары өліп, егіндері піспей жатыр. Оның бәрін климаттың жаһандық өзгерістерімен байланыстырады. Ал бұл жақта құрғақшылық байқалып отыр ма, жоқ па? Дәл қазір күллі Қазақстан құрғақшылықтан зардап шегуде. Бізде ондай проблема жоқ. Жаңбыр үзбей жауып тұр, ылғал жетеді. Влаги хватает. Осы сөзді растағысы келгенде, аяғасынан жаңбыр құйып кетті. Бұршақ жауа бастады. Мына бұршақ сұмдық қой, қараш. Мұнау қонақ күтуге арналған үй. Келушілерге арналған орталықта қонақ тоқтайтын бөлмелер бар. Бір адамның қонып шыққаны қанша тұрады? Комитеттің бекіткен бағасы бойынша бір адам 2,5 мың теңге төлейді. Міне саяхатымыздың қызықты жері енді басталды. Кордонның басында әрқайсымыз бір-бір атқа мініп жасыл гүлге қарай аттандық. Бүгін осы салт атпен 15 шақырым жол жүруіміз керек. Қазір біз алма ағаштардың арасында келе жатырмыз. Міне аю бірнеше бұтақты сындырып кетіпті. Медведь поломал некоторые ветки. Жабай алма ағашы туралы алғаш рет 1793 жылы ботаник Йоган Сиверс жазған болатын. Кеңес үкіметі кезінде оны зерттеу жұмысын академик Аймақ Жанғалиев басқарды. Сөйтіп ол қазіргі мәдени алмалардың бәрі осы алмадан тарағанын дәлелдеді. Жабай алма ағашы құрғақшылыққа да, аязға да төзімді. Селекционерлер оның сол қасиетін пайдаланып, Жетісу жерінде алманың аязға төзімді түрлерін өсіріп шықты. Жетісу алатауында жабайы алма ағашының тағы бір түрі Недзветский алмасы өседі. Оның аты Жетісу облыстық статистикалық комитетінің хатшысы ботаник Недзветскийдің құрметіне берілген. Бұл жемістің де генетикалық материалы алманың мәдени және декоративтік түрлерін өсіріп шығаруға пайдаланылады. Ат жүретін соқпа Лепсінің басты тармағы Ағынағатты өзенінің бойымен созылып жатыр. Бұл тез ағатын әжептәуір долы өзен. Бұл өзенді көкбас балығы мекендейді. Біздің жолбасшымыз жалаңаш орман шаруашылығының инспекторы Андрей Бабенко тау ішіндегі соқпақтардың бәрін 5 саусағындай біледі. Ол жүздеген экспедицияға жол көрсетіп, Жетісу алатауының адам аяғы жете бермейтін түкпірлеріне ертіп барған. Міне жігіттер күздің сары бояулары да көріне бастады. Ақыры көздеген жерімізге де жеттік ау. Алдымызда жасыл көл жатыр. Тұрақтайтын жерде саяхатшыларға арналған баспананың құрылысы басталып кетіпті. Отты арнайы бөлінген жерде ғана жағуға болады. Мұздықтардың еріген суы келіп құятын болғандықтан, көлдің суы жазда сәл лайланып, ақшулан тартып жатады. Ал көктем мен күзде көгілдір түске боялады. Жасыл көл тау қойнауында 1630 метр биіктікте орналасқан.
Оның ұзындығы 2 шақырым, ені 600 метрге тең. Озеро образовалось во время землетрясения. Бұл көл жер сілкінісі кезінде пайда болған. Шатқал опырылып түскен. Оның тереңдігі 90 метр. Сонау жұмбағы мол тереңінде Лохнес құбыжығы сияқты адам орқатын бірдеңелер жүруі де мүмкін. Андрей айтып берген еді. Олар көлдің ортасында құбыжыққа ұқсайтын бірдеңенің жүзіп жүргенін көріпті. Бірақ кейін жағаға шыққасын қараса, ұрғашы марал болып шығыпты. Дегенмен, сенсацияға жаны құмар жандар осы жерден бір динозавр тауып аламыз ба деп үнемі үміттеніп жүреді. Біздің де сондай үмітіміз бар. Кей жерлерде жағалаудан көлге қарай түсіп жатқан жартасты құлама беткейлер кездеседі. Бірақ ондай жерлермен жүру мүмкін емес. Сол себепті көлді жағалай серуендеу үшін 500 метрдей биікке көтерілу керек. Негізі көлдің жағалауын су бетінде каноэмен жүзіп жүріп зерттесең қызық болар еді. Дегенмен көлдің маңайын жаяу жүріп араласаң да біраз нәрсе көруге болады екен. Неге екенін кім білсін, көлдің өзінде балық жоқ. Ал осы көлден бастау алатын ағыны қатты өзенінде балық айтарлықтай мол. Ұлттық парктерді аралаудың ережесі бойынша серуен кезінде соқпақ жолдардан шығуға тыйым салынған. Біріншіден жан-жануарларды мазалауға болмайды. Екіншіден ол адам өміріне қауіпті. Аяқ астында жатқан сусыма тастар жылжып кетсе, адам төмен қарай сырғанап кетуі мүмкін. Түнге қарай мұндай биік жерде ауа температурасы нөлден төмен түсіп кетіп жатады. Оның аяғы тәжірибесі жоқ, адасып кеткен саяхатшы үшін оңайға соқпайды. Инспекторлар жабай табиғатты адам баласының сауатсыз әрекеттерінен қорғау жауапкершілігін ғана емес, саяхатшыларды жабай табиғаттан қорғауды да өз мойнына алады. Себебі жабай табиғаттың тарапынан неше түрлі жағдайлар орын алуы мүмкін. Көлдің жанынан түз тағыларын көруге болады, бірақ олар таң сәріде немесе қас қарая шығады. Өзімізбен шатырала келгеміз, бірақ қатал романтиканың қандай болатынын толық сезіну үшін көне үңгірге қонып шығатын болып шештік. Что, коты в мешках. Алхане, қапшындегі мысықтар, тұрамыз ба? Сағат неше болды кет? Мне кажется, мы находимся... Маған біз ұмытылған түстер өңгірінде тұрған сияқтымыз. Францияда сондай бір өңгір бар. Оның қабырғалары түгелдей тасқа қашалған суреттермен әшекейленген. Мұна жерде сондай екен. Біз өте жақсы ұйықтадық. Түнде жаңбыр жауды. Бір айта кетерлігі, жігіттер сабанға жатыпты. Ал мен байқамай от жағатын орынға жатыппын. Бұл жерде неандерталдықтар тамақ пісірген. Әлде керісінше неандерталдықтардың етін пісірген болуы мүмкін. Бір кітаптан оқып едім. Азамат соғысы кезінде атаман Анненков Қытайға қашып бара жатып, осы маңға бір вагон алтын көміп кеткен дейді. Сондай сыбыстар бар. Бірақ бұл жерден ешкім алтын тауып алған емес. Никто золото не находил. О, Рустам. О, Рустам, мына қара. Біз жейтіндей дәруменге бай таңғы ас таптым. Витаминизированный для нас. И под каждым ей. Әр бұтаның түбінде оған тамақ та баспана да дайын тұрды. Рүстем, саған бір керемет нәрсе көрсетем. Тек сен ренжіп жүрме. Мынау неніңізі? Қойш, мүмкін емес. Аюдыңыз ме, немене? Мүмкін, қалай ойлайсың. Бүгін түнде осы жерде жүрдім екен. Тау-таң қорайы өте тәтті. Бірақ оны жинайым деп жүріп, осы тәттіге құмар қауіпті бәсекелесімен жолығып қалмауды ойлау керек. Thank you.
Рустем, айу көргін келіп пе еді? Әне қара, әне жерде жүр екен. Осы сапарға арналған жоспарымызды түгел орындадық деуге болады. Көркіне көз тоймайтын көлді ғана емес, оның иесінде көрдік. Енді жиналып кері қайтуымыз керек. Жүгімізді қоржындарға саламыз. Аппаратуру нужно, конечно, вести. Бірақ аспаптарымызды әрине иқапқа салып арқалап аламыз. Жылқылар кейде ағаштардың арасымен қыстырылып өтеді. Сондайда қоржын соғылуы мүмкін. Сол себепті құнды сынатын дүниелердің бәрін өзің арқалап алған жақсы. Ну вот мы и. Міне жасыл көлдегі түсірілім жұмыстарында аяқтадық. На озере жасыл көл. Лепсі ауылында келісіне 2,5 мың теңгеден төлеп, әйгілі лепсі балын сатып алуға болады. Болды. Енді осы тапқан олжамызбен үйге қайтайық. Көлден 15 шақырымдай ұзағасын ағыны қатты өзені лепсіге құятты, әр қарай тар шатқалға кіреді. Бұл жерде де саяхатшылар жүретін жол дайындалып, туристік маршрут белгіленіп қойылған. Лепсіде көкбас балық аулауға болады. Ұлттық парк аумағынан балық аулау үшін арнайы рұқсат алу қажет. Ал одан тыс жерлерде кез келген балықшы қармағын суға салып, бірнеше балық ұстауына болады. Лепсі өзені 20 шақырымдай жерге дейін жартасты шатқалдың ішімен ағады. Ал жазық далаға шығар жерінде оның суын бөгіп, шағын су электр станциясы салынған. Лепсі жазық жерге шыққаннан кейін мінезін өзгертеді. Ол долданып ағатын тау өзенінен ағыны баяу, жағалауын тоғайлық орман басқан жайылма өзенге айналады. Лепсі өзені өзінің балығымен әйгілі. Оның суын жайын, сазан, көксерке, ақтабан, қарагөз тағы басқа балықтар мекендейді. Лепсі Балқашқа құяр жерінде жайылма сулар мен кішігірім көлдер құрайды. Лепсі өзенінің шағын атырауын мекендейтін түз тағыларының түрі де саны да көп. Бұл жерде жабайы шошқалар, еліктер жүреді. Су құстары ұя салып, балапан басады. Жетісудағы жеті өзенінің бірі болып саналатын Лепсі Балқаштың тұзды бөлігіне құйып, Іле Балқаш су бассейніндегі су балансын сақтауға өз үлесін қосып жатыр. Рас, Лепсінің үлесі Іле өзенінікі сияқты ауыз толтырып айтарлықтай қомақты емес шығар, бірақ оның суы болмаса, Балқаштың шығыс бөлігінің тұздылығы артып, тұщы суда тіршілік ететін балықтар үшін жарамсыз болып қалар еді. Әрі оны су маңын мекендейтін сүтқоректілер де іше алмас еді. Қазіргі кезде қабандар мен еліктер суды Балқаштың шығыс бөлігінен ішеді. Бұл жағдай осыншалықты үлкен және маңызды экожүйенің ахуалын бір қалыпты ұстауға септігін тигізіп отыр. Сырттан әсер етіп реттелмегендігінің арқасында бұл өзен таудан аққан күйі осы жерге дейін жетіп жатыр. Сол себепті маңайы түгел тоғайға арналған кермаралдың мекендеуіне өте қолайлы орта болып отыр. Кейін жолбарыстың да мекеніне айналуы мүмкін. Жетісу өлкесіндегі жеті өзенінің бірінің бойын аралауға арналған сапарымыз осымен аяқталып келеді. Біздің бағдарламамызды YouTube-тағы Қазақ ТВ арнасынан және әлеуметтік желілерден көре аласыз.